9 жыл бойы құжатсыз жүріп, зейнетке де шыға алмаған қарт бүгін жеке куәлігін алды. Осы күнге дейін бармаған жері, баспаған тауы қалмаған Болат Құлатаевтың мәселесі бір жұмаға жетпей шешіліпті. Енді ол Қазақстан Республикасының азаматы, өзіне жауапты жеке тұлға. Бұл да бір біткен іс болды. Ақсақалдың қуанышында шек жоқ. Алайда әңгіме мұнымен аяқталмайды. Ендігі мәселе зейнетке шығу. Ал ол түйткіл қалай шешіледі? Әріптесім Оразай Нұртай толығырақ айтады. Көпшілік үшін бүгін жай бейсенбі шығар, ал Болат ата үшін өмірдің жаңа кезеңі басталған сәт. Бұл 9 жыл бойы құжатсыз сандалған қарияның өз кезегін күтіп отырған бейнесі. Куәлік қолға тигенше көңіл күйі мұң құбылды. Сөйтіп әнеміне дегенше көші-қон үстеліне шақырылды. Қағаздарға қол қойған соң жылдар бойы жете алмай, арман болған құжатын алды. Атамыз сол сәтте абдырап қалғанға ұқсайды, куәлікті ұстаған күйі біраз отырды. Ішкі сезімін сөзбен жеткізу қиынға түсті. Енді дірілдеп тұрмын қазір. Неге жетпей тұрмын әлі? Қонысымнан нетемей тұрмын. Сыны керек енді. Бірінші рет удостоверение алғаным міне. Осы Қазақстанның азаматы екенімді енді сездім түлкі. А то 9 жыл болып, черт деп өзінайды. Тайдың есебінде ғана болдық қой. Еске сала кетейік, ақсақалдың барлық құжаты үйі өртенгенде түгел жанып кеткен. Бұл туралы өткен жұмада ғана айттық, Болат атаның тұрмысында көрсеткен едік. Мәселе көтерілді, содан 9 жыл бойы шығуы қиын болған куәлік бір жұмада дайын болды. Көші-қон қызметі себебін былай түсіндірді. Бұл кісінің 9 жыл бойы жеке куәлігін ала алмағандығы, бұл кісі өзінің форма бір анықтамасын таба алмаған жөнінде ғой. Енді қазір форма бірін тауып, енді жеке куәлігін алды, енді осыдан арғымен қарай туу туралы куәлікке өтінім береді. Елде туып өсіп, өмір бақи осында өмір сүрсе де, бүгін ғана Қазақстан азаматы атанған қариядан құжаттың өтір нүктесіне дейін тексеріп алуын сұрадық. Содан мамандар айтқан кеңеспен басқа да құжаттарын реттеуге кірісті. 9 жылға созылған жеке куәлік жыры бүгін аяқталды. Енді құжаты қазір ғана қолына тиген Болат ағамыз алғашқы қызметін алып жатыр. Ендігі мәселе оны зейнетке шығарып, зейнеткер атандыру. Зейнетке шығу үшін енді әскери билетін порталға жүктеп, туу туралы куәлігін алып, банктен есепшот ашу сынды жұмыстар ғана қалды. Қарияның жасы биыл 65-тен асты. Өкініштісі, оған 2 жыл бойы алмаған зейнетақы қайтарылмайды екен. Халыққа қызмет көрсету орталығының мамандары өтініш берген күннен бастап есептеледі, заңда солай көрсетілген деді. Оразай Нұртайұлы, Әлішер Ерғалиұлы, Алматы телеарнасы.